Абай Құнанбаев сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтар. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтар. Әуретеді ішіне қулық сақтар. Өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтан. Өзіңді сенгіштікке әуретпе, құмарпаз болып, мақтан да қуып кетпе. Жұртпен бірге өзіңді қосалдасып, салпылдап, сағым туған бойын етпе. Қайғы келсе, қайғырма, құлай берме. Қызық келсе, қызық ба, оңға қайырме. Жүрегіңе сүңгі де түбін көзде, сонан тапқан шынасын тастай көрме. Армысыздар қадірменді көрермен, бүгін ұлы Абайдың туған күні. Осыған орай, Құрттататында Қызылорда университетінің ғылыми кітапханасында Абай бұрышы ашылды. Осыған орай, Абай бұрышының ашылуына орай, бізде бүгін облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанынан ашылған Абай қазынасы саяхат клубының жетекшісі, Құрттататында Қызылорда университетінің филология мамандығының студенті Елена бар. Елена, қош келдің. Алғашқы сұрағым, не себепті Абайдың шығармаларын сүйсініп оқисың? Ұлы ақын Абай жалпы бүкіл әлемге танымал ақын, әдебиеттің негізін салушысы болғандықтан мектеп кезден бастап Абай шығармашылығына қызығушылық таныттым. Ұлы Абайдың 150 өлеңі мен бір поэмасын жатқа білесің. Жалпы неше жасыңда бұл қызығушылық басталды? Жалпы несімен қызықтырды сені Абайдың өлеңдері? Иә, рас, Ұлы ақынның 150 өлеңінің бір поэмасын жатқа білемін. Ең алғаш жетінші сынып оқып жүргенімде Абайға деген, Ұлы ақынға деген қызығушылықты ұстазым сүйіспеншілікті ашқан деп ойлаймын. Себебі жыл сайын өткізетін Абай қорлары жарысы болады, соған қатысып деп мен ұсынған болатынмын. Мен алғаш аудандық жарысқа 50 өлеңмен бастаған болатынмын. Ары қарай облысқа жолдама алдық, солай-солай көтеріліп, ұлы ақынның өлеңдерін жаттадым. Жалпы әрбір өлеңі ақынның адамның білімін жетілдіріп, алға деген ұмтылысын ашып, қандай нәрседен аулақ болу керек екенін барлық өлеңдерінде айтылған. Абайдың негізінде көп деген тақырыптарда жазылған өлеңдері бар. Қазіргі таңда елімізде Абайға деген екі көзқарас бар. Бірі байдың баласы деп жатады, ал екінші жағынан кәдімгі ақылды ойшыл дана Абай деп жатады. Сен қай көзқарастасың? Абайдың әкесі Құнанбай негізі болыс болды ғой. Сол кейбір кезеңдерде ол Абай өзінің әкесіне қарсы шығып, өзінің қара халықпен бірге теңестіріп, жаңа өлеңдер шығарып, мысалы болыс болды, немесе өзінің немесе интернатта оқып жүрдім деген өлеңдерінде қарасақ, ол өлеңдер ол өзінің әкесінің байлығына қарамай, өзінің еңбегімен, білімімен жеткен деп ойлаймын. Сондықтан мен Абайды бір дана, дара тұлға ретінде есептеймін. Қазіргі таңда енді Абайды насихаттап, жастарға үлгі ретінде шығармашылығын өзім оқытам жастарға. Оның бір себебі, бір өлеңінде бес нәрседен қашып болып, бес нәрсеге асып болып дейді. Кез келген жағдайда жаман ойдан, жаман нәрселерден аулақ болып, тек жақсылық өзінің адал жолымен ғана жетістікке жетесің. Жалпы қазір сен өзі Абай клубының жетекшісің, Абайға арналып ашылған клубтың жетекшісің. Жалпы бұл клубта жастар бар, сол жастардың көзқарасы қандай? Жалпы Абайға деген көзқарасы? Біз ұлы ақынның 75 жылдығына орай облыстық Қазақстан халқы ассамблеясымен бірігіп, Абай қазынасына саяхат атты клуб ашқан болатын. Біз клубымыз жастар келеді, оқушылар келеді, 30-дан астам қатысушылар болды. Сол жастардың көзқарасы әрбір өлеңін оқып, шығармашылығын танытқаннан кейін олардың көзқарастары өзгеріп, тек жақсы жағына жақсы қырынан таниды. Жалпы бұл клубтың қарай міндеті қандай? Не істейсіңдер? Ассамблея төңірегінде ашылғаннан кейін біз өзге ұлттардың арасында Абай шығармаларын насихаттау мақсатында
ашқан болатынбыз ол кезде. Карантинге карантин болғаннан кейін біз көптеген шараларды онлайн түрде өткізіп, қатысушылар челлендж арқылы өлеңдерді бір-біріне орындадық. Басты атқарған міндеті Абайды танып білу. Яғни оны толықтай біз әлі танып зерттей алмаймыз. Абай танушылар өздері тұр, Абай жайлы мәлімет айтпай. Бірақ сәл болса да әрбір жасқа жалпы Абайдың шығармаларын қалай жақсы көруге, сүйсіндіруге болады, қалай жастарды тартуға болады, есімен қызықтыруға болады деп ойлайсыз? Ең алдымен менің осы баста оқып кеткен сенбе жұртқа тұрсаңды қанша мақтап деген өлеңім өзіме қатты ұнайды. Әрбір адамның өзіне бір жақын өлең болады ғой, сол өлеңнен бастадым. Соңында айтылады, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегіңмен ақылың екі жақтап дейді. Ең алдымен сол өз өзіңе сеніп, еңбегіңмен ақылыңмен біліміңе сеніп, сонда көптеген жетістіктерге жетеміз. Сол мақсатта жастарға үйретеміз. Қалай ойлайсың, Абайды әлі де зерттеу қажет па? Әрине, көптеген зерттеулер қажет деп айтамын. Туған жерінің өзі қазіргі айтылып жатады, көбісі Семейде туылды деген болса. Бірақ басқа да мәліметтер бар. Сондықтан зерттеулер көп қажет етеді. Жалпы өзіңде қай уақытта басталды Абайға деген махаббат, Абайдың шығармаларын сосында оқуға деген құлшыныс? Сол 15-16 жастан басталды. Қызығушылық сол жарыстан басталды. Баста бірінші бір белгілі бір бір елуге жеткізіп өлең жаттау керек болады, сонымен одан да көбірек бір мәнін түсінбей тек жаттап сөйтіп жүрдім. Белгілі бір дәрежеге жеткізу үшін санын көбейту үшін ғана жаттаған баста. Одан кейін бір өскен сайын әрбір өлең ұғынып қанда қызығушылық танытты. Елена, сұхбатыңызға рахмет. Көптен көп алғысым шексіз. Енді сіз Абайды 150 өлеңін жаттаған адам болып табылғаннан кейін, сүйсініп оқитын болғаннан кейін бір өлеңін оқып берсеңіз. Әсембас болма әрнеге. Әсембас болма әрнеге, өнербас болса арқала. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігі тартта бар қала. Қайрат пен ақыл жолда бар, қашқанға да қуанға, әлден шаққан кімде бар, сол жарасар туғанға. Бастапқы екен соңғысы, біте қалса қазаққа, алдың жалын артымыз, барар едің қай жаққа. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей бәйге алмады. Артылам деген өзгеден күндестігін тоздырып, азапқа қалмай езбеден, ақырын жүріп, анықпас, еңбегін кетпес далаға, ұстазық еткен жалықпас, үйретуден қаламын. Өте керемет, рахмет сізге көп-көп бағдарламамызға келіп сұхбат бергеніңіз үшін. Қадірменді көрермен, біздің осымен бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Амандықта жүздескенше, Абайдың туған күні құтты болсын.